Қаладағы жағымсыз иістен қашан құтыламыз? Тұрғындардың наразылығын тудырған бұл мәселе бірнеше жылдан бері шешімін таппай келеді. Ауа қабатының шектен тыс ластануына себеп болған өндіріс орындарының қалдығын қауіпсіз сұрыптаудың жолы бар ма? Экологтар уәжін тілшіміз Әсем Самбаев айтып береді. Кеш бата таза ауада серуендеп демалу мүмкін емес. Бұл қала тұрғындарының шағымы. Жаз мезгілінде иіс тіптен өршіп кетеді. Ми қайнатқан ыстыққа сасық иіс қосылса, денсаулығымызға кері әсер етеді деп алаңдайды олар. Тереземді ашып едім, үйге кіріп атыр айналайын. Біздер мына Абылқайыр хан 49-да тұрамыз. Білмеймін, мына канализацияларды тазаламай ма? Жап-жаңа терезем жауып тастадым, үйдің іші сасып кетті. Аша алмаймыз терезені. Жағымсыз иістен. Больницаны қасынан өттік, сол жерде иіс болды. Басампон ішіне неге кіріп едік, артқы немен шығарған кезде сол жерден жағымсыз иіс болды. Батыс екіде бар жағымсыз иіс. Иіс невозможно батыс екіде. Терезені ашуға вообще болмайды. Иіс жағымсыз, особенно на облгаи, батыс жақтарда иіс қатты шығады. Осы районда тоже қатты шығады иіс. Кешке жағымсыз иістер шығады. Қаланың бәрінен иіс шығып жатыр ғой қазір жан жақтан. Неприятно, конечно. Экология департаментінің жанынан жағымсыз иісті жою мақсатында арнайы жұмыс тобы құрылған. Жұмыс тобының статистикалық мәліметіне сүйенсек, 2017 жылы ауа қабатының шектен тыс ластануының 302 жағдайы тіркелген. 2018 жылы бұл көрсеткіш 144-ке қысқарған, 2019 жылы мүлдем болмаған, ал жыл басынан бері 7 рет ауа қабаты ластанды. Бұған дейін жасақталған жұмыстар мына акционер қоғамымен қондырғылардың үстін жау жұмыстары жалғастырылды. 18 жылы бюджеттен қаражат бөлініп, мына қондырғылардың ішіне КНС дейміз, КНС конденсационный насосының станциялардан соны катализаторлар қойып, сондай бір экспериментальный жұмыс жасалып қалған болатын. Оның нәтижесін берді, сол жұмысты жалғастыру деп ойлаймыз. Сарапшылардың пікірінше, иістің негізгі көзі ағынды суды тазарту қондырғылары мен кәріз құбырындағы тұнба қалдықтары, оған қоса спирт зауытынан қалған қалдықтың зияны тағы бар. Солтүстік пен солтүстік батыстан соққан желдің салдарынан иіс қаланың барлық бөлігіне тарайды. Экология департаментінің жанынан құрылған жұмыс тобы тазарту құралын модернизациялаудың жаңа жобасын әзірлеп жатыр. Ақбұлақ акционер қоғамы мен мына тұнба қалдықтарды залалстыру жөнінде жоба жасақталды. Қазір енді қаражат бөлу сұрақтары қаралып жатыр. Тазарту қондырғысын модернизация істеу бойынша техникалық негіздеме жасақталды. Оған оның қорытындысы бар қазіргі таңда. Жаңағы техникалық жобалық смета құжат қазіргі таңда жасақталып жатыр. Оң қорытындысы алғаннан кейін ақша қаражат бөлу сұрағы шешіледі деп ойлаймын. Тазарту құралдарын жаңғырту жобасының қашан жүзеге асары белгісіз. Сол себепті иістен қашан құтыламыз деген тұрғындар сауалы ашық күйінде қалды. Әсем Самбаева, Ғалымжан Орынов, Ақтөбе телеарнасы.